Қайырлы күн, достар. Бүгін біз осындай әдемі екі жақты өрнек тоқимыз. Крючокты алып, келесі қатарға осылай келесі бағанаға кіргізіп, осылай бірге тоқып отырамыз. Екі жағы бірдей түседі. Бұл өрнекті мен көбінше ковриктарға, ваннаға коврик тоқсам, бөлмелерге коврик тоқсам, осы өрнекті пайдаланам. Осы өрнекпен көп нәрсе тоқуға болады. Осындай жуан жіптерменен өте әдемі түседі. Қараңыздар. Бір келкі түседі, және екі жағы бірдей. Қараңыздар. Екі жағы бірдей. Домалақ қып тоқсаңыздар да болады. Осылай төрт бұрыш қып тоқсаңыздар да болады. Көлемін осындай аз алсаңыздар да болады. Көлемін үлкен қып, широкий қып, түрлі түсті жіптерден де тоқуға болады. Әр қатарды түрлі түсті. Қалған жіптерден менде осылай ковриктар бар. Қалған жіптерден балконға, аяқтың астына тоқып қоюға болады. Өте әдемі. Рахмет.